Райым Матраимовқа таңдық терген РМ спорты кулуы жана ағушы 4 объект ош шарының мериясына өтті. Мындай тоқтом ош шарды кенешерин сессиясында 29 августа қаулалынған. Мындан сұртқары дағы жиында 5 тоқтом қолды отапқан. Аларада депутат Айбек Талайбекулы бұл сессия мұйзамсыз кворум жоқ өткен айтып чықты. Ал тоқтомдорды жоқ қой чығаруыны талап қылуда. Чығып аппарат жетекшіден сұрадым. Қанаке, қалған депутаттар қаяқта, ешке чықсақ ешкім жоқ. Десем, өзі 49 депутат келіп отса, мен не қылайын деді. Анда біздің шығарған мәселе өз күмөндік енді. Бұл келешекте дағы біреу жарым жол болса, жақындары сотқа беріп ұтып алышы мүмкін. Юстицияға қатты жазып отырасыз, ұшындай немемен өтіп қалған сессия кейін соңғы күмән жаратады. Бұл ал мүліктері қайтарылған чиновниктер дағы ертеңгі күні сотқа беріп, же болбаса алардың жақындары уағында ушундай болгон деп тұрып, бір талаш болбасын. Ошоны біз толық кворум қылып тұрып, чекитті қойып қоялы. Ал 32-ші кезексіз сессияда 117 депутаттың 49 ғана қатышқанын айтады. Талап бойынша сессияға кворум депутаттардың санының теңінен көбі қатышқанда ғана танылады. Бұл жағдай бойынша ош шарды кеңешінің төрағасы Салман Назылбеков сессия мызамды өтті деп есептейді. Ал кезексіз жиынға жалпы 59 депутат қатышқанын негіз қылды. Сессия учурунда түшкө чейин 6 тоқтом қаулалынғанын, андан кейін кворум жоқ жиынды уланту тоқтогонун билдирүүдө. Залдың ішінен бардығы депутаттар башталсын деді. Башталды бардығы, мызам чегінделе башталды бардығы. Анан бір ақырқы алты мәселені сұрау жауаптар менен эле бардығын қаул алышты. Саат 2-де келдік. 2-де келгенімізде кворум болбой саат 3-ке чейін күттік дағы депутаттар көпшілігі кетіп қалыштыр. Кворум жоқ болып қалған, анан қалған мәселені қаралбай сессияны жауып тарап кетті ошол күнү ошентип. А бул жерде мен айтайын дегеним шаарга кечиктирилгис кабыл ала турган маселелер бар болчу. Алты маселе тең ошондой болчу. Баягы айтып ошолорду биз кабыл алдык. Депутат Айбек Талайбекулы объектлерді мерияның балансына алуға қаршылығы жоқ екенін айтады. Ал болғаны тоқтомдор мызамдуу жол менен гана кабыл алынышы керек дейді. Себеби биз да ошону колдойбуз. Мамлекеттің қызықшылығын сөзсіз қолдаймыз. Бұл жеке менің мәселем, же башқаның мәселесі емес. Мен ал жерде бір мәселеге қаршы да шығып атқан жоқпын. Ертеңгі күні алардың жақындары келіп, 5 жылдан кейін, 10 жылдан кейін дағы келіп, ошол уақытта кворумы жоқ қаулы алып қойышқан. Деген сұрау жаралау жаралбай ба? Ким билет, ошол жерде азыркы менин анчамынча үзөңгүлөштөрүм өздөрү көтөрүп барар. Мына жакын булардын немеси жок болгон. Жөн эле кайтарып койгонбуз деш мүмкүн. Мен ошон үчүн аларды 100 жылдан кийин дагы буну кайтып алганга мүмкүнчүлүк бербейли деп атам. Шаардык кеңеш кабыл алып берген токтомдон кийин Матраимовко тейшелүү делген РМ спорт клубу мэриянын карамагына өткөн. Спорт клубка жанаша жайгашкан футболдук аянтча, Спаналиев дарегиндеги мейманкана дагы 2 объектиге токтом чыккан. Анын негизинде Ош шаардык мэриясы карамагына алгандыгын билдиришти. Бул жанагы эски Динамо күрөш залы. Ошол жерде 2 жертилке катталган. Номер 1Б, 1В деп. Ошол Динамонун 2 жертилкеси менен өттү, ичинде имараты менен. Андан соң өзүңдөр жакшы билесиздер, мына эски Кытай консулствосу бар эле ошонун ылдыйындагы, РМ'нин ылдыйындагы футболдук поле курулушу жок. Ошол жер өттү, РМ өзү өттү. Андан кийин өзүңдөр жакшы билесиздер, Гаранонун тушундагы 2 кабаттуу имарат бар. Ошол өттү. Биз эми шаардык кеңештин макулдугу менен келип аткан токтомдун негизинде иш алып бара беребиз. Талаш талкуу жараткан Ош шаардык кеңешинин сессиясы 29 августта өткөрүлгөн. Анда күн тартибине 11 маселе коюлган болчу. Басымдуусу айрым мүлктөрдү мэриянын карамагына алуу маселелери болгон. Анын ичинде шаардагы 5 спорт мектепти каржылоо мэрияга жүктөлгөн. Белгилей кетсек, административдик аймактык реформанын алкагында Ош шаардык кеңешинин депутаттары 117-ге жеткен. Алмагүл Эркебайкызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.